Сәлеметсіздер ме, құрметті онсын бітірушілері, сіздермен алғашқы үш нұсқамыздың А, Б бөлімін қарастырып біттік, төртінші нұсқаға келдік. Бұл видеода біз А бөлімін қарастырамыз. Ал бастайық. Бірінші есеп, өрнекті ықшамдаңыз дейді. Бұл жерде де дәрежемен жұмыс жасаймыз. Қараңыз, алдымен коэффициенттерін 0,1, оны минус 5-ке көбейтуіміз керек, және 2-ке көбейтуіміз керек. Алдымен минус 5 пен 2-ні көбейтсек, 10, иә, алдында минусы бар. Енді нұсқаларды қарасаңыз, басқа минусы бар жауап жоқ. Бірден А нұсқасын белгілесек болады. Енді асықпай қарастырайық соңына дейін. 2-ін көбейттік 10 болды. Оны 0,1-ге көбейтсек, коэффициент 1. Оны жазбай тұрайық. Енді А-ны қарастырып бастайтын болсақ, мына жерде квадрат, мына жерде тағы біреуі бар. Демек, А-ның кубы деген сөз. Ары қарай Б оған көрші жоқ. С 2-ю және мына жерде біреу кубы деген сөз. Және X бар. Сонымен дәл осы А жауабымыз дұрыс екен. Келесі екінші. Өлшекті қысқарт дейді. Бұл жерде қараңыз. Алдымен коэффициенттермен жұмыс жасайық. 17 мен 51 қысқарады. 17-нің орнында 1, 51-дің орнында 3 қалады. Демек, алдындағы коэффициенті 3-тен 2. Дәл осы нұсқа бізде А нұсқасында тұр. Енді ары қарай әріптерінде қара жүрейік асықпай. А 2-нің қасында тұрады. Ал енді мына жерде Y-терді өзара қысқарып кетеді. X-тің квадраты алымында тұр деп ойлаңыз. Және X-тің алты дәрежесі. Демек 3-тің қасында азайған кезінде 4 дәреже қалады. Квадрат толықтай қысқарады. Дәл осы жауап екен. Келесі бөлшектің бөлімінде градиенттен құтылыңыз. Енді бұл бөлшектің бөлімін қараңыздық. Бір ғана түбір тұр. Демек дәл сол түбірді алым бөліміне көбейтіп жіберсеңіз, өзін түбірден құтыла алады екенбіз. Екі түбір бір-біріне көбейтілсе, түбірді жазудың қажет жоқ. Бұл жауап бізде мұқият қараңыздар, таңбаға мән беріп, Б нұсқасында тұр екен. Келесі, 4. Теңдеуді шешіңіз дейді. Енді теңдеуде сіздерге алдыңғы нұсқаларды айтқан лайфхак орнына қоясаңыз. Мысалы, мен Б нұсқасындағы 4-ті қойып көретін болсам, 4-тен 3-ті азайттым. 1, 4, 4-ке бөлдім 4. Мына жерге де 8 азайтсам 4. Келіп тұр. Енді бұл жерде қазір бір-біріне көбейтсем квадрат теңдеуі болады, иә? Қасында тағы бір жауап бар деген сөз. 4-тің қасына мысалы 1-ді қойып көрейік. 1-ден 3-ті азайтты минус 2, 4-ті минус 2-ке бөлсем минус 2. Және 1-ді 2-ке көбейтсем 2, азайтсам минус 2. Демек 1 мен 4 деген жауап келіп тұр. Алайда шығарылу жолында үйреніп алғандарыңыз жақсы. Басқа теңдеулер шығару үшін қараңыз. 2x минус 4-тің қасына біз алып келіп көбейтеміз x азайтылған 3-ті. Тең болады екен 4-ке. Пропорцияны орындадық. Ары қарай енді жақшаны ашайық. 2-нің x квадрат дәрежесі және минус 6x. Азайтылған 4x қосылған 12. Тең болады екен 4-ке. Енді бұл жерде 2x квадрат азайтылған 10x қосылған 8 тең 0 деген квадрат теңдеуі болады. Барлық коэффициенттер 2-ке еселік болып тұр. Демек қысқартып жіберейік. X квадрат азайтылған 5x қосылған 4 тең 0 келтірілген квадрат теңдеудің түбірлерін V теоремасы бойынша білеміз. 2-ін көбейтсек 4 болатын сандар 1 мен 4 қоссақ плюс 5 келіп шығып тұр. Дәл осы нұсқадағы жауабымыз екен. Ары қарай жалғастырайық. 5-ші теңдеу түбірлері квадраттарының қосындысын табыңыз деп келтірілген квадрат теңдеу беріп қойыпты. X квадрат қосылған 3x азайтылған 10 тең 0 дейді. Енді бұның түбірлерін бірден V теоремасы бойынша білетін болсақ, көбейткен кезінде 2-і 10 болатын сандар 2 мен 5, иә. Енді алдына минус керек қосқан кезде де, демек 5-тің алдына минусты қоямын, үлкеннің алдына. Сонымен 2-інің бізге квадраттарының қосындысы керек. Енді 2-ні квадраттасам 4, минус 5-ті квадраттасам 25. Демек 2-інің қосындысы 29 деген нұсқа бізде С вариантында тұр екен. Келесі теңсіздікті шешіңіз дейді. Теңсіздіктің бөліміне қараңыз, барлығы сандар болса, онда бірден ортақ бөлім таңдап, тек алымын қарастырып жалғастырсақ болады. Кеттік. 2 мен 3 деген сандар үшін ортақ бөлім 6 болады. Демек 2-нің толықтауыш көбейткіші 3. 3-тікі 2, 2-нікі 3 деп жазып алайық маңдайларына. Ал ары қарай енді ашайық ары қайсын көбейтіп. 2x плюс 3-ті 3-ке көбейтсем 6x плюс 9 болады. Азайтылған. Енді бөлшектің алдындағы азайту барлығының таңбасын қарама-қарсы таңба ауыстыратынын естен шығармаңыздар. Минус 4. Ары қарай үлкен болады екен 3x минус 3-тен. Енді ұқсас мүшелерді біріктіреміз. Бұл жерде ұқсас мүшелер астын сызып қойдым. Қалғандары сандар. Қараңыздар, 6x-тен 2x-ті азайттым 4x, оның қасына 3x азайтылып келді, x.
үлкен болады, сандарды оң жаққа жинайық. 9-дан 4-ті азайтсам 5, ол минус 3-тің қасына азайып барса минус 8. Дәл осы жауап бізде А нұсқасында тұр. Ары қарай 7, 12-ші мүшесі берілген арифметикалық прогрессияның 43 дейді, және айырымы берілген Д 2 дейді, бірінші мүшесін табыңыз дейді. Енді өзі 12-ші мүшесі бізде бірінші мүшесімен 11 көбейтілген Д-ның қосындысына тең. Енді осы жерден А1 бізге белгісіз. Оны табуымыз үшін біз 43 12-ші мүшесінен азайтуымыз керек екен 11 көбейтілген 2-ні, яғни Д2-ге тең. Осы жерден А1-ді есептейтін болсақ, 43-тен азайтамыз 22-ні, болады 21-ге тең. Ол бізде Е нұсқасында тұрған жауап екен. Келесі 8 есептеңіз дейді. Бұл жерде сіздер синус, косинус, тангенс, катангенс барлығының 90 градусқа дейінгі мәндерін жатқа білетін шығарса 8 сыныптан. Соны қолданамыз. 2 көбейтілген синус 30 градус дейді, ол 2-ден 1-ге тең. Мәндерін қойып шығамыз жайғаны. Азайтылған түбірасты 3, синус 60 градус дейді. Синус 60 градусты түбірасты 3 бөлінген 2. Көбейтілген катангенс 45 градус. Бұны ұмытпай шығарса 1-ге тең. Ары қарай тангенс 30 градус түбірасты 3 бөлінген 3-ге тең. Енді ықшамдайық. Екілер қысқарып кетеді. Қалады 1. Одан кейін түбірасты 3 пен түбірасты 3 көбейтілсе 3, ол мына бөлімдегі 3 пен қысқарып кетеді. Сонда қалады азайту түбірасты 3 бөлінген 2. Енді бұл жерде ортақ бөлім таңдап қойыпты барлығына. Бізде ортақ бөлім 2, демек 2 азайтылған түбірасты 3 бөлінген 2 деген жауап бізде. Мұқият қараңыздар бөлімдеріне де, таңбаларына да нұсқасында тұр екен. Кеттік, дәреже түрінде жазыңыз дейді. Енді бұл жерде минус 5 неше рет көбейткен, соны жазуымыз керек қараңыздар. Минус 5-ті 1, 2, 3, 4, 5, 6 рет көбейткен өз-өзіне. Минус 5-тен 6 рет. Бұл жерде жазылу ережесін білу керек сіздерге қараңыздар. Дәл сондай ғып жазылып тұрғаны А нұсқасында. Келесі 10-ші есеп. Оқушының 3-90-дағы алгебрадан алған бағалары дейді, осындай-осындай арифметика ортасын табыңыз дейді. Арифметика орта табудың ең тиімді жолы, қараңыздар. Кішісі 3-е, ол неше рет кездескен? Қараңыз, санайық, 1, 2 рет. Демек, 3-ті 2-ке көбейтеміз. Плюс 4 неше рет? 4-ті көбейтеміз 1, 2, 3, 4 рет екен. 4-ке. Плюс жиіліктеріне көбейтіп жатырмыз. 5, бұл жерде неше рет? 1, 2, 3, 4 рет толды. Бөлеміз жалпы неше түрлі баға тұр бұл жерде? 10 дана, иә? Есептесеңіздер 6, 16, 22, оған 20, 42 бөлінген 10, ондық бөлшек түрінде ол 4.2 деген жауапты береді. С нұсқасында тұр екен. Осымен құрметті білім алушылар, сіздермен 4-ші нұсқамыздың А бөлімінде толық қарастырып біттік. Есептеуде кей жерлерін түсінбей қалсаңыздар, міндетті түрде комментарий жазыңыздар, жауап беріледі. Дайындықтарыңызды жүйелі түрде жасаңыздар. Ары қарай Б бөлімін күтіңіздер. Каналға тіркеліп, қоңырау шалып басып қойыңыздар.